Автор Монтаев Арман Тұрарбекұлы. Санат еркін тақырып. Дереккөз Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрінің блог-платформасы. Құрметті Ерболат Асқарбекұлы, мен 8 пәтері бар 2 қабатты үйде тұрамын. Үй 1989 жылы салынған. Пәтерімдегі жылу құбырлары тозғандықтан оларды өзім ауыстырдым. Ал жоғарға көтерілетін құбырдың тек төбеге дейін жететін бөлігін жаңарттым. 2 қабаттың арасында орналасқан құбырдың 40 сантиметрін ешкім ауыстырғысы келмейді. Ескі үйлердегі тік құбырлардың ауыстыруын реттейтін заң бар ма? Бір жылдан бері сотты жағалап жүр. Бұл сұрақтың жауабын инженерлерде, заңгерлерде нақтылап бере алмай отыр. Құрметті Арман Тұрарбекұлы, пәтер иелері жалпы мүлік пен оның үй жайларын пайдалану барысында оның сақтығына және қауіпсіз пайдаланылуына жәрдемдесуге міндетті. Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңының 38-ші бабына сәйкес, егер меншік иесінің үй жайынан ғана жүргізілуі мүмкін ортақ мүліктің жай күйін тексеру, жөндеу немесе алмастыру қажет болса, алдын ала жазбаша хабар алған жағдайда меншік иесі не басқа тұрғыны өзге пәтер иелерін немесе кондоминиум объектісінің өкілін үйіне кіргізуге міндетті. Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңының 8-ші бап 1-ші тармағына сәйкес тұрғын үйдің құқықтық қатынастарына байланысты туындаған даулар тек сот арқылы шешіледі. Азаматтық кодексінде көрсетілген 188-ші бабында жекеменшік үкімет қорғайды деп жекеменшікті. Сондықтан бұл жерде тек қана сот арқылығына шешу керек бұл жағдайды. Өйткені ол кісі келіспей жатса, сіз баса көктеп КСК болсын, кім болсын, оны үйіне кірамайды. Сондықтан тек қана сотқа жүгіну керек, сотқа азаматтық түрде арыз беріп, сот арқылы шешу керек ол сұрақты.